Жетісу облысында полиция, қоғамдық ұйым өкілдері және Аманат партиясының өкілдері республикалық құқтық тәртіп жедел алдын алу шарасы аясында рейт өткізді. Мас күйінде көлік басқарған 9 адам ұсталды. Тұрмысы төмен отбасыларды аралап, зорлық-зомбылықты болдырмау балалар құқығын қорғау төңірегінде түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Арнайы топ ойын сауық орындарын, компьютерлік клубтарды да тексерді. Компьютерлік клуб дейміз, басқа да клубтар бар ғой ашылған. Соның бәрі біраз біздің жас балаларға, біздің болашағымызға біраз енді зиян тигізеді. Өйткені балалар сол жерден шықпайды. Кейбір жерде түрмен отыратын орындар бар.